Ош облысының Араван районында жазғы картошка бұшып сатыққа шықты. Дегенменен айрым үшік алып кеткен картошка аянттарында түшім 10-15 күнгі кечігуді. Бұл аралықта дейқандар базарда балар қыйла төміндіп қаларын айтышат. Бұйыл районда картошка бұлтырқыға салыштырмалу 100 гектарға көп егілген болчо. Эми алардың бары елі түшімін өздері күткен бағада сата алышпайды. Бір 15 күн, 20 күнге кешігіп қалды картошкалар. Болмаса осы сатуға шығыш керек еді біз картошкаларымызға. Кішкене қар жауып, суық ұрып кешігіп қалды. А суық ұрмаған картошка біз суы сатуға шығып қалды басты картошкаларымыз базарларға. 15 күнге шейін сатамыз да. Ерте шығарған ерте жақсынақа сатып аламыз. Кейін бәрі елдікі бәрі тегіс пішіп қалады, картошка пішіп мол болып қалады. Кішкене нақ аскер шығып қалады. 15-20. Осы ем қаптап қалады енді. Ал эми Кулпунай талаасында иш кызуу жүрүп жатат. Анткени эрте жазда базарга чыгарып алсак, кымбат баада сатканы жетишип калабыз дешет дыйкандар. Ал үчүн отоо чөптөрүн Кулпунайдын мурутчаларын алып камкорду көрүү зарыл. Ошондо гана мол түшүм алууга мүмкүнчүлүк болот. Энди теришти башладык, 2-3 күн болду теришти башлаганыбызга. Хосулу жакшы. Har terganimizda 30 kilo, 70 kilo chiqadi. Hosil daromad yaxshi. 150 so'mdan sotamiz. Erta yoz kelgandan tartali mana ushintib har bir 10 kun sayin tushumin tersa, keyingi 10 kunlikda cho'yin o'tib, mana ushintib dehqonlar Qulpunay talasidan chiqmay emgektenishine to'ra keladi. Ankeni bu o'simlik ayavay emgekte talab qiladi. Biroq ushul 30 sotiq yer ele bir uyblini bog'ib 60 000 70 000 чейін пайда тауып береді. Аравандағы дыйқандар пақтадан баш тартышуда. Биылғы жылға пландалған аянт толық атқарылбай, 300 гектарға аз егілген. Агрардық өнектіру бөлімі жағдайды пақтаның бағасы төмен болып жатқандығы менен түшіндірді. Аның орнына дан егіндерінің өзгөчө жүгөрү талааларының аянты өскен. Жүгөрү даны 538 гектарға көбейді. Себебі үшін пақтаның бағасы төмен болғандықтан. Пақтаны жылда 42 сом 43 сомдан сатабыз. 10 күн 15 күн же болсо ошол убакта акча болуп калса ошол күн алат. Болбосо 10 күн 15 күн күтүп анын акчасын алгандыктан дыйканда пақтадан да бизге жакшы нерме болбой калды. Ошон үчүн ошондой эле жашылча өсүмдүктөрү 75 гектарга көп эгилген. Алардын ичинен эң көп капуста 2400 гектар жерге өстүрүлгөн. Азыркы учурда жашылчалар жыйналып, экинчи түшүмдү эгүүнүн камылгалары башталды. Роза Акматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-канал, Араван району.